Байдбек аудандық мәслихаттың кезекті 9-шы сессиясы өтті. Күн тәртібіндегі мәселелер бойынша депутаттар елді мекенде шешімін таппай жатқан ауыз су, электр жарығы, жол мәселелері мен қысқы дайындық жұмыстарын пысықтады. Сонымен қатар, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай өткізілетін іс-шаралар туралы айтты. Аудан әкімі Ержігіт Шәріпбекұлының есеп беру бойынша баяндамасына депутаттар тарапынан ұсыныс пікірлер де айтылды. Бүгінгі сессия жұмысына аудан әкімі Ержігіт Шәріпбекұлы, облыстық мәслихаттың депутаттары және ауыл әкімдері қатысты. Сессия барысында аудан әкімі Алтын Қыран республикалық энциклопедиялық кітапқа өмір дерегімен еңбегі енген азамат, халық қалаулысы Дәуір Ахатаевты марапаттап, кеудесіне төсбелгі тақты. Елдің әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін және халық пен биліктің ортасында алтын көпір қалыптастырып, тұрғындардың тұрмысын ойлап, елдің мұң-мұқтажын жеткізіп жүрген азамат ретінде сый құрмет көрсетті. Әрмен қарай сессия күн тәртібіндегі мәселелер бойынша жалғасын тапты. Өзіне жүктелген міндеттердің орындалуы туралы есебін жасаған аудан әкімі Ержігіт Шәріпбеков атқарылған жұмыстар бойынша мәлімдеме жасап, слайд арқылы ролик көрсетті. Жасалынған жұмыстар сарапқа салынып, депутаттар тарапынан қолдау тапқан бірқатар мәселелердің эскиздік жобасы көрсетілді. Тәртібінде келесі мәселе бойынша мінберден көрінген аудандық экономика және қаржы бөлімі басшысының міндетін уақытша атқарушы Жандос Азизханов 2021-2023 жылдарға арналған аудан бюджеті туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы мәлімдеме жасады. Аудандық мәслихат депутаттары тарапынан айтылған сын ескертпелер мен ұсыныс пікірлерінің орындалу барысы жайлы және аудан әкімдігінің құрамын құру туралы аудан әкімінің аппарат басшысы Алмас Нақыпбеков баяндама жасады. Жиын соңында сессияның қаулысы бекітіліп, соның аясында жұмыс жүргізу тиісті сала мамандарына тапсырылды. Салтанат Рүстембек, Ерлан Абзаұлы, Айғақ телеарнасының жаңалықтары қызметі.